Махаббат Алпыспаева Астана медициналық университеті жалпы медицина факультетінің 7-ші курсында оқиды. Оқумен қатар жұмыс істеп те үлгеріп жүрген дәрігер-интерн жамбас буыны дисплазиясымен ауыратын науқастардың жағдайына алаңдаулы. Ұршық басының шығып кетуі бала кезден қалыптасады. Сол себепті жаңа туған нәрестелерге дұрыс күтім жасалу керек. Махаббат осы мәселені зерттеу барысында сәбилерге арнайы киімнің қажет екенін түсінеді. Сөйтіп ортопедиялық жүргектер тігумен айналса бастапты. Негізгі ортопедиялық шалбарларын байқап отырсаңыздар, оның арасы кең болып келеді. Және де арасында өзінің төсеніші болады. Сол төсенішінің негізгі әсер ету механизмі жаңағы баланың аяғын кен ұстау. Және де баланың аяғын біріктіруін болдырмау. Бұл кезде ұршық басын шығуын алдын алады, және де болашақтағы операцияны болдырмайды. Емдемейтін кезінде ұршық басын шығуы операцияға кеп соқтырады, және де баланың ерте жастағы инвалидизациясына келеді. Бұл жобаның жүзеге асуына Махаббаттың ұстазы, дәрігері Роза Қарабекованың ықпалы өте зор. Ортопед маман Махаббатқа бағыт-бағдар беріп қана қоймай, қаржылай да көмектескен. Сөйтіп осы жобаны өткен жылы әлеуметтік мәселелерді шешу туралы халықаралық Social Impact Award Қазақстан бағдарламасына ұсынып, 600 000 теңгелік грантқа ие болыпты. Отсаңыздар, бұл деген тоқылған және де подкладкасы төсеніші қатты болып келеді. Бұл қыста кет, киімнің үстіне келеді. Және де бұны күнделікті киінге болады. Және сонымен қатар біз баланың қисық мойнын емдеуге арналған шарфтар жасап шығардық. Осындай на балалардың киімін сондай ұсыныс жасаған кезде мен сондай қуанышпен қабылдадым, өйткені өзі балаларды өсірдік, өзі үлкен екі ұлымда сондай не болды, сондай жаңағындай сандарында сондай рентгенге түсіру врачтар 6 айлығында сондай байқатты. Соның бәрі есіме түсіп, мен бірден келісе кеттім, не айтып тұрғандары түсінікті болды да, бірден туылғаннан бастап күйеуге ыңғайлатып бұны жасадық. Матасы кәдімгі балалардың өзінің жаңағы жаялығы бар ғой, соның матасынан жасалған, жұмсақ. Одан кейін бұның ішіне, бұл басқа ползункелардың ерекшелігі, бұл кішкене кеңдеу болады. Әзірге аз мөлшерде тігіліп жатқан ортопедиялық жүргектер ең алдымен әлеуметтік дүкендерге қойылады. Одан кейін барып тапсырыс берушілердікіне кіріседі. Кейіпкеріміздің ендігі мақсаты арнайы емдеу орталықтарымен келісімге отырып, киімдерді жамбас буыны дисплазиясымен ауырып жатқан балаларға жеткізу.